Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Денсаулық сақтау саласының қызметкерлері Спартакиада өткізді. Дәрігерлер, медбикелер, өзге де медициналық қызметкерлер өзара топтарға бөлініп, волейбол және мини-футбол бойынша жарыс ұйымдастырды. Маңғыстау аренадағы спорт шарасының бас тұраны – денсау дәрігер, денсау пациент. Дәрігердің денсаулығы науқас саулығының кепілі бұйылғы ұран осындай. Бүгінгі ойын арқылы медициналық қызметкерлер өздерінің саламатты өмір салтына бір табан жақын екендігін көрсетті. Ақтау қаласының денсаулық сақтау ұйымдарынан 20 команда жасақталып, ерлер мен әйелдерден құралған волейбол және мини-футбол жарысы өткізілді. Бүгін МОП-пен ойнаймыз, мақсал болса байсамен. Басқа ойыншыларға осы қатысып жатқан сәттілік тілеймін. Спартакиада осымен 19-шы жыл қатарынан өткізілуде. Қалалық деңгейдегі ойындар өз дәрежесінде ұйымдастырылыпты. Ойыншылардан бөлек жанкүйерлердің де шабыты оянып, өз командасына шын болысып отыр. Ұйымдастырушылар шара ауқымы жыл өткен сайын ұлғайғанын айтады. Біздің дәрігерлеріміз ақ халаттарының орнына спорттық киімде өздерін тағы бір қырларынан көрсетіп жатыр. Яғни біз халыққа салауатты өмір салтын насихаттап, дене белсенділігін арттыру жөнінде осындай мақсатта осы шара ұйымдастырып жатыр. Жылдан жылға біздің осы Спартакиада қатысатын мекемелеріміздің саны жылдан жылға артып келе жатыр. Барлық осы Спартакиада қатысушыларымызға сәттілік тілейміз. Айта кету керек, осы Спартакиада 2000-нан аса адамды қамтымақ. Қатысушылардың көбеюімен спорт одасының талаптары да күшеюде. Сондай-ақ спортшы медқызметкерлердің шеберлігі жылдан жылға ұшталып келеді. Спартакиаданың облыстық деңгейі 8-ші маусымда өтеді. Айсар Айтман, Ролан Аметұлы, Каспий ақпарат.